Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Біз бүгін смеситель қоятын боламыз. Смеситель бізде қандай смеситель? Так, аты кристалл ма сондай деген. Осы смеситель салатын боламыз. Кәдімгі базардағы смеситель. Бұл енді автомат түрде жылытатын смеситель болып салады. Осыны қазір салатын боламыз. Қазір алдық. Арада мына екі пластмасын салып алдық. Мына резинасы. Қазір осыраға саламыз. Анадан салдық. Астын бекітетін боламыз қазір. Ешқандай қиыншылық жоқ. Мына орнатып қойдық. Астық жағын қарайтын болсаңыздар, мына бекітесіздер. Өзің пластмассаға келеді. Бекіткіштер. Осылай бекіте береміз. Қазір мына жақтан бұқтан судан біреу ғана келеді. Бұдан ыстық су, салқын су келмейді. Өйткені бұда аристан жоқ. Аристан екеуі бірге арағаны былай бекітеміз. Ары қарай біз бекітіп қойдық. Қазір тек қана шамақ қатайтып жібереміз. Болды. Осыны қазір қосып көреміз. Ыстық су, мұздай су аққанға көрсетеміз. Қазір арада 22 кілтті алдық қолымызға. Осы қатайта береміз. Ешқандай оқу жоқ. Оған ешқандай білімнің қажеті жоқ. Қызып қоямыз. Сіздерге қызық көрсетейін. Мен ар жақтан алып тастадық. Байқамай жұлып алдық. Міне ішінде не болатынын көрдіңіздер. Міне шайнектің ішіндегідей спираль болады. Осы бірден тез жылтып беріп отырады сізге. Моментальный. Осы мен смесителімізді орнатып қойдық. Бірден жылайтын смеситель міне. Мына жақтың бәрін орнаттық. Бәрі қатайтылды. Енді қазір бізде мына жақта су көрдіңіздер. Міне қолым шығып тұр. Енді осы жаққа орнататын боламыз шлангысын. Міне мына жақтан аштық. Қазір астына түсетін болады. Мына астына түсетін болады. Оның үстіне мына сорник түседі. Мына осы түседі. Қазір саламыз. Кәріндіріп қойдық. Қазір сорниктер ұстап тұр. Мына жақта да міне сорниктері міне суық болу керек. Ұстап тұр. Қазір үстінен анау түспейтін істеп қоямыз. Қазір ең аяқта анау түсіп кетпейтін осыны орнатып қоямыз. Бірінші мынау түседі, екінші түседі, үшінші түседі. Мына түсті. Қазір осыны аяқта міне бекітетін бар өзі. Заклеп сияқты. Қазір осыны бекітетін боламыз. Міне бекітіп қойдық. Мына су өткізбейтін сорниктері тұр. Мынаны бекітіп қойдық. Мына қараңыз. Керек кезде мына басып қоясыз. Керегіңіз керек ашып қоясыз. Болды. Осылай бекітеміз. Ары қарай енді біз астына келеді кезек. Астына келетін болсақ, міне біз бірінші отстойникпен алдық. Ертең ішіне қыл, мынау майдың бәрі тұрып болатын болса, бірінші осы толып қалады. Осыны бұрап аласыз да, ішіндегі мусордан, қоқыстан тазалап қайтадан сала бересіз. Енді арада қазір сорнигін саламыз. Сорнигі тұр. Сорнигін саламыз да. Сорнигін салып, бұраймыз. Бұраймыз. Бір қолым ыңғайсыз болып тұр. Ештеңе етпейді. Пока телефонмен түсіріп жүргендіктен шамалы қолайсыздық болып жатыр. Кейін шамалы жақсы камера алатын болсақ болады. Осылай түсіріп істеп қойдық. Екіншісі бізде көңіл аударатын жағдай. Екіншісі қосымша. Қосымша оны жақсы білесіздер. Ол мына жақтан қараңыздар, мына жақтан су ағып кеткен жағдайда соны жақтан бекітіп қоямыз. Өзіне артық су толып кеткен жағдайда ешкім болмай қалса, су айналып келіп, айналып ағатын болады. Қазір оны істейміз. Мұны біз бекітіп қойдық мына шуруппен. Мынада сорнигі бар ұстап тұратын. Астына келетін болсақ, мына жақтан келіп тұр. Жоғары жақтан келеді. Қазір бұл мына жаққа келіп жалғанады. Мына жаққа келеді. Сол кезде артық суымыз толып кеткен жағдайда біз жаңа сақтандырғышымыз ғой. Сақтандырғышымыз өте жақсы нәрсе, жақсы істелген. Осыған жалғап қоямыз. Ары қарай енді мынадан шыққан нәрсені ол жаққа жалғауымыз керек. Мына жаққа жалғаймыз. Мына жақтан қазір салып қойдық. Енді біз арада резинканы ұмытып кетіппіз. Осы арада резинка болса, қара резинка болады. Соған салып қойсыздар, болды. Ары қарай қосылып тұр. Болды. Осымен бітті.
Мына жақтың бәрі болды. Қазір қос тексеріп көремін. Ыстық су, жылы су, мұз